Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Қаламызда қайыр сұрайтындар көбейіп барады, олардың қатарын бүгінде мүгедек жандар толықтырып отыр. Саран қаласының тұрғыны Анастасия Ершова өзінің заңды пәтеріне кіре алмай жүр. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің мамандарымен 15 жылдан бері күресіп келеді. Париж қазақ спорт футбол командасы Қарағандыға ат басын тіреді. Қандас бауырлар жарысқа емес, ата жұртына саяхатқа келіпті. Қаламызда қайыр сұрайтындар көбейіп барады. Бұл жолы олардың қатарын мүгедек жандар толықтырып отыр. Өзегімізді өртейтін шындықта осы. Қолдары білектен, аяқтары қара саннан кесілген жандар көшеде қайыр сұрауды әдетке айналдырған. Жарымжан жандардың үкіметтен алатын әлеуметтік көмек жетпей ме, әлде қайыр сұраушылықты табыс көзіне айналдырушылар бар ма деген сұраққа тілшіміз жауап іздеп қайтты. Бұл қаламыздағы орталық көшелердің бірі. Алдындағы кішкентай жәшікке телміріп, өткен кеткен адамдардан садақа сұрап отырған жан кімді болсын бейжай қалдырмас анық. Адамдардың санасында қандай да түйсік оянып, қайырымдылық жасағысы келіп тұратындар ақиқат. Бірақ осы адамдар шынымен де өзге жандардың тыйынына зәру ме, қоғам қалай қабылдар екен? Нет, это ненормально. Бұл дұрыс емес. Біздің елімізде зейнетақы жүйесі бір жолға қойылған. Сыртқы түріне қарағанда мына адам бірінші топтың мүгедегі. Олардың мемлекеттен алатын зейнетақысының мөлшері шамамен 50 мың теңге көлемінде. Бұл адамды мен үнемі көремін. Бір қыз тамағын беріп, суын беріп, жиналған ақшаны алып кетіп отырады. Қаламызда әлеуметтік бейімделу орталығының жұмыс істегеніне біраз жылдың жүзі болды. Жарымжан жандарды қамқорлығын алған орталық 50 адамға арналған. Көмек сұрап келген жандарға әлеуметтік және медициналық көмек көрсетілді. Көбінесе сотталып, түрмеден шыққан жандарға қол ұшын созады екен. Бірақ олар жақсылықты тез ұмытып кетеді дейді бейімделу орталығы директорының орынбасары Нұржан Сыздықов. Көбінесе көмек сұрап келген адамдар жаңағы жеке құжаттары жоқ адамдар. Оларға тіркеуде жоқ, осы Қарағанды қаласы бойынша тіркеуге қоямыз. Тіркеуге қойғанда да 3 ай, 2 ай өз уақыты бар. Сол тіркеуге қоямыз, сол уақытының ішінде ол кісіге төл құжатын дайындап беруге көмек жасаймыз. Қала тұрғындарының біразы бұл тәртіптің жоқтығынан деп налиды. Қыстыгүндері жылу құбырларының үстінде, жазда ашық аспан астында жатып күндерін өткізетін жандар жетіп артылады. 53-м году после войны. Соғыстан кейінгі 53-ші жылдары қайыр сұрайтындар көбейіп кетеді. Бірақ бір-екі күннің ішінде олардың барлығын жан жаққа жіберді. Біреулерін мүгедектер үйіне тағы басқа жаққа да жіберді. Қатал тәртіптің арқасында олардың саны біршама азайғаны мәлім. Тіпті кейбіреулерінің отбасы болса, оларға көмек ретінде ақша төленіп тұрды. Себебі олардың жеткілікті деңгейде өмір сүрулеріне қажет болды. Менің әкем соқыр болатын, бірақ біз балалары оған еш уақытта жұмыс істеттірген емеспіз. Көз көрмеу деген ол денсаулықтың ең жаманы. Мына отырған адамның қолы бүтін. Ол қолымен жұмыс істей алады ғой. Мен бұндай адамдар түсінбеймін. Бәлкім бұл жан бағудың ең оңай тәсілі шығар. Мына қария жас кезінде тірлікті мәнін түсінбей, енді 70-ті жеркелеген шағында бейімде орталығына түсіп отыр. Одан әрі қарай қарттар үйіне жол тартпақ. Осында келдім ғой, далада жүрдім ғой, далада болғанда осында келдім, істеме болған жоқ менде. Қазір маған сос работниктер, барлығында кісілер маған көмектесті, қызыл паспорт болды ғой менде. Енді сол қызыл паспортым маған қазір удостоверение істеді. Сонымен пенсияға жіберді, енді қазір счет ашты маған. Сонымен дом престарелікке уже очередьке қойыпты. Мен просто оған риза. Нақты бір тіркеу орындары жоқ қаңғыбастар мен қайыршылар түзету жолына оңайлықпен түсе қоймайды. Әлеуметтік бейімделу орталығында биылғы жылы 47 адамға құжаттар жағынан көмек көрсетілген. 11 адам жұмысқа орналасқан. Оның үстіне ұйымда желілік қызмет көрсету де қолға алынған. Ол үшін 50-32-45 нөміріне қоңырау шалу жеткілікті. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Саран қаласының тұрғыны Анастасия Ершова өзінің заңды пәтеріне кіре алмай жүр. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің мамандары біздің қиын жағдайда қалғанымызды пайдаланып кетті дейді. 2000-ші жылы болған қайғылы оқиғадан кейін әкімшілік қызметкерлері оларды уақытша басқа жерге көшірген, алайда уақытша пәтердің де басшысы әкімшілік емес, жекеменшік кәсіпкер болып шыққан. Тағдыр таразысына түскен жандардың мәселесін тілшіміз біліп қайтты. Вот здесь находится моя квартира, ну вот я раньше здесь жила, но Акимат ее отобрал, теперь я не могу
нее попасть, потому что здесь находится электрощитовая и КСК. Өз пәтер үшін Анастасия Ершова 15 жыл күресіп келеді. Жамбыл көшесінде орналасқан баспаналарына бола ата-аналары әкімшілік пен соттың да есігін қаққан. Алайда жалдамалы пәтерде жүріп әділдікке жете алмай көз жұмған. Уақытша берілген пәтерде жөндеу жұмыстарын да өздері жүргізген. Бірақ бұл қуаныш ұзаққа бармады. Пәтер жеке меншіктің иелігінде болып шықты. И дали родителям взамен квартиру, но разбитую. Ата-анама айырбас ретінде басқа пәтер ұсынылды, бірақ онда ешқандай жағдай жасалмаған. Ал пәтерді қайта қалпына келтіру үшін біраз қаражат қажет. Уақытша берілген баспанаға несіне жөндеу жасаймыз, егер де өз пәтеріміз болса. Бірақ әкімшілік оны заңсыз түрде тартып алып отыр. Сыры кетіп, сыны қашқан баспанада отбасы бар жоғы екі ақ ғана тұрған. Содан бері Ершовтар отбасы әкімшілікке бірнеше өтініш жазыпты. Қазір олардың бұрынғы пәтерлерінде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы орналасқан. Ол аз болғандай, бұл бөлімнің мамандары Анастасияны заңды мүліктік құқығынан айыру туралы сотқа арыз берген. Бірақ сот әкімшілік қызметкерлердің бұл өтінішін қанағаттандырмай тастаған. Тіпті Саран қаласының бұрынғы әкімі Сергей Қасымов бұл отбасына өз пәтерлерін қайтарып беру туралы тапсырма берген. Алайда билік басындағылар ауысып кетіп, аталмыш мәселе баяқ жартас, сол жартас күйінде қала берген. Подавали иск, что лишит меня права собственности, но судья им отказал. Олар сол кезде мені заңды құқығымнан айыру туралы сотқа шағым түсірген екен. Алайда сот бұл өтінішті заңсыз деп тапқан. Мен бар болғаны өзіме тиесілі пәтерімді ғана сұрап отырмын. Маған басқа еш нәрсе қажет емес. Егер де тұрғын 10 жылға жуық мерзім ішінде пәтеріне жөндеу жұмыстарын жүргізбей қарамай кетсе және ешбір коммуналдық төлемдер өндірілмесе, пәтерді иеленуге ешбір құқы жоқ. Бірақ Анастасияны пәтерге кіргізбек түгілі темір есік орнатып маңына да жуытпаған. Ал әкімшіліктің өзі бұл пәтерге тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының орналасуына өздері рұқсат берген екен. 90-шы жылдары не болғанын ұмытпаңыздар. Біздің қаламыздағы көптеген үйлер қаңырап бос қалды. Сонда біз осы бос қалған пәтерлерді күзетіп, Ершованың отбасы әке-шешесімен бірге қашан келеді деп тосып отыруымыз керек пе еді? Жеке меншікке қол сұққан шенкеген шекпенділердің жауабы осындай болды. Заңда пәтерінің иесі атана алмай жүрген Анастасия Ершова осы мәселеге байланысты талай мекемелердің табалдырығын да тоздырған. Алайда нәтиже жоқ, бар ма тек әділ сотта ғана. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы Ерубаев, Лабады көшелерінің мәңгілік алау мемориалына дейінгі ескі саябаққа абаттандыру жұмыстары жүргізілуде. Қарағанды мемлекеттік кәсіпорны саябағының тапсырысымен RG көмек компаниясы аталмыш шараға 92 миллионнан астам теңге аударған. Сонымен қатар Ленин көшесіндегі 1-3 үйдің ауласындағы салынып жатқан құрылыс тұрғындардың өтінішімен тоқтатылып, өзге аумаққа көшірілетін болды. Осынау істердің барысын облыс әкімінің орынбасары Асылбек Дүйсебаев пен қала әкімі бақылап қайтты. Бейбітшілік гүлзары, Ерубаев, Гоголь, Лабады көшелерінің аралығында орналасқан саябаққа маусымның бірінен бастап қайта жөндеу жұмыстары атқарылуда. Онда жаңадан орындықтар, жарық шамдар қойылып, жасанды гүлзар жасалады. Кешенді балалар спорт алаңдары салынуы тиіс. Жолдар асфальтталып, кірпіш төсеніштер төселуде. Бұл жұмыстардың барлығы шілденің соңына дейін аяқталмақ. Облыс әкімінің орынбасары Асылбек Дүйсебаев келесі сапарында көптен бері көпшіліктің наразылығын тудырған екінші нысанды да көріп қайтты. Атап айтсақ, Ленин көшесіндегі 1-3 үйдің ауласындағы салынып жатқан құрылысқа көше халқы қарсылық білдірген. Себебі аулаға кіріп шығатын жол мен балалардың ойнайтын алаңы да тарылған. Ал 2012 жылғы қаланың жоспары бойынша бұл жерде көрікті алаң тұруы тиіс екен. Енді осы жердің бәрі қала әкімшілігіне қайтарылды, ал жекеменшік компанияға басқа жер берілді. Государство продало эту землю. Мемлекеттен жерді сатып алдым. Ол кезде ешқандай шектеу болған жоқ. Ал енді құрылысқа 1000-2000 доллар емес қаншама қаржым кетті. Қаланың ортасында шаршы метрдің өзі 1500 доллар тұрады. Халықтың қарсылығы көп болған соң орын ауыстыруға тура келді. Тұрғындар бұл шешімге қуанышын жасырмай, әкімнің орынбасарына алғысын жаудырды. Себебі қалада кейін кезде тұрғын үйлердің ауласынан құрылыс салу жиілеуде. Бұл нысандар әкімшіліктің қадағалауында болмақ. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона.
Профиль Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қалада көптен күткен жол жөндеу жұмыстары басталды. Бірінші кезекте Пичугин, Пригород, Сәбит Мұханов көшелер мен Шахтер даңғылының жолдары жабылды. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков учаскелерді аралап атқарылатын жұмыстар күзге дейін жалғасатынына көз жеткізді. Тұрғындардың арыздары мен өтініштері ақыр соңы шенеуніктердің құлағына жетті. Жөндеу жұмыстарына байланысты қала көлік жолдары жабылды. Бірінші кезекте вокзалдан бастап Пригород көшесіне дейінгі жалғасатын жолдың бір бағыттағы қозғалыс шағын жөндеу қолға алынбақ. Жолдарды жөндеу бойынша жөндеу құрылыс басқармасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мердігерлер компаниясы әзірге жоғары сапамен 3 жылға кепілдік беріп отыр. Төленетін қаржының құны да қомақты. Жолдың ұзындығы 5-6 шақырымды құрайды. Бұл жерде тегістеуші қабаттармен қос қабат төселінді. Ал жол шетіндегі суағарлар да салынуда. Себебі су жолды бұзады. Ал суағар болмағандықтан сіздер өздеріңіз куә болып тұрғандай жолдардың жағдайы нашар. Бұл жолға 12 жыл болған. Ал біз тек 2 жылға ғана кепілдік береміз. Бұл жөндеу жұмыстары жүріп жатқан екінші учаске. Жұмыс барынша қарқынмен жүріп жатыр. Аталмыш жол Мұқан көшесінен басталып, әуежайға дейін жалғасады. Жөндеу жұмысының қашықтығы 7 шақырымды құрайды. Бұл жолда бір 20 жылдай уже ремонт болмаған. Сонда профилі негізі изменился, так что профильді араз уклонкамен жасаймыз. Содан кейін бұл срокта бізде осы бүгіннен бастап сол негізі октябрьға дегендеген, октябрьға дегендеген деп тұр, бірақ та біз оны ертіп бітеміз. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те жөндеу жұмыстары жүріп жатқан аудандарды назарынан тыс қалдырмай аралап шықты. Тіпті әрбір мердігермен жекелей сөйлесті. Бүгінгі таңда көбісі біздің өзіміздің жергілікті мына компаниялар ұсынған бұл мердігерлерге, олар осы жұмысқа кірісіп, нәтижесі дұрыс болады деп біз күтудеміз. Кепілдік болып атқасын, қазір жоғары сапамен жұмыс істеу өздерінде қолайлы болады. Өйткені бір кемшілік болып атса, өзінің қаражатты бөліп, келесі жылы ол оны жөндеп отырады. Ал қарағандылық автосүйер қауым болса, аймақ басшысына мердігерлер жұмысын назардан тыс қалдырмай, үнемі бақылауда ұстап отыруға өтініш білдірді. Енді ол жолдың сапалары қазір нашар, жылдан жылға нашарлап барады. Бір жерде тегістесе, ол жер енді жыл қайтадан ойлап отырады ғой. Сапалар өте нашар, машинамызды жиі жөндейміз. Жоғарғы орындар не қарап отырғанын білмеймін. Жылда осы жол салынады. Бірақ сол жол келесі жылы қарасаң салынған жол. Түгел шұңқыр боп қалды қайтадан. Ал былтырғы кеткен ақша мен былтырғы ақшаны кім салыстырады осыны? Ағымдағы жылы көлік жолдарына бөлінген қаржы 2,5 миллиард теңгені құрап отыр. Жалпы ұзындығы 34 шақырымдық орташа жол жөндеу жұмыстарына қаламыздағы 18 көше іліккен. Ал басқа 2 көлік жолына кешенді түрде жөндеу жүргізіледі. Қазір бұл учаскелерде жөндеу жұмыстары басталып та кеткен. Бұл Пригород пен Пичугин көшесінің аралығы мен Алматы-Екатеринбург тас жолының бөлігі. Яғни ол Сәбит Мұқанов көшесінен жол айрығына дейінгі қашықтықты құрайды. Жолдың қаншалықты сапалы түрде жөнделгені уақыттың еншісінде қалып отыр. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Париж қазақ спорт футбол командасы Қарағандыға ат басын тіреді. Жарысқа емес, ата жұртына саяхатқа келіпті. Өңірдегі ең ірі нәтиже сүт фабрикасының қолдауымен еліміздің барлық аймағын аралап қандастарымыз тәнті болуда. Тақырыпта шетел қазақтарымен тілдесіп қайтқан тілші тарқатсын. Әлемнің қай елін алсақ та қазақтардың шоғырланған мекені көп. Соның бірі Париж қаласы. Тарих беттерін парақтасақ, 1949-51 жылдары Қытайда тұрып жатқан қазақтар Қытай коммунистерінің қысымдығынан Түркияға қашады. Сол жақта үрім бұтағы көбейіп, тұрақтаған соң бір шамасы Парижға жер аударады екен. Енді сол қазақтардың үшінші ұрпағы өз тілін, дінін ұмытпай өздігінен тіпті Париж қазақ спорт атты футбол командасын құрады. Нәтиже сүт фабрикасының бас директоры Ерлан Әшімге қазақ командасы мен танысу былтыр бұйырыпты. Мұстафа Шоқай атамыздың мүсіні ашылады дегеннен кейін ол атамызға жаңағы мүсіні тұрған бақшаны атын береді дегендей Париж қаласында, сол үшін әдейі Париж қаласына барған. Сол кезде сол Парижде тұратын қазақтардың диаспорасымен таныстым. Үлкен адамдармен таныстым, ақсақалдармен таныстым, орта буынмен таныстым.
Ұлтын, дінін, жерін, тарихын ұмытпаған қазақ жігіттері ерекше команданы бірнеше жыл бұрын құрған. Франциядағы біршама кубок жеңімпазы да болған. Тіпті олар Германия Амстердамдағы тағы қазақ жігіттерінің басын қосқан командалармен де өзара кезігіп тұрады екен. Ерлан Әшімнің алдағы жоспары ата жұрттан саған шетел қазақтарын қонаққа шақырып, елмен таныстыру екен. Алихан Бөкейханов атамыздың сөзін тұр. Тірі болсам, қазаққа қызмет қылмай қоймаймын деп. Сол сөзге жүгінсек, біз қазақ деген жерде міндетті түрде өзіміздің көңілімізді көрсету керек, өзіміздің бірлігімізді көрсету керек. Менің шақырып отырған осы дүниедегі қазақтың басын біріктіру, біз бір елміз, біз бір-бірімізді қолдаймыз деп. Осы Қазақстанда тұрған қазақтар басқа жердегі қазақтарды бауыр қып көреді, оларды шақыруға дайын, қарсы алуға дайын, Қазақстанмен таныстыруға, осында қазақтармен дәстүрімізбен, мәдениетімізбен таныстыруға дайын деп. Париж қазақ спорт командасында студенттен инженер де қарапайым жұмысшы да бар. Оларды бірінші ұлттар біріктірсе, екінші спортқа деген құмарлық дейді өздері. Қазақ жеріне алғаш келіп отырған қандастарымыз табиғаты мен климатына, тарихи ғимараттар мен көше атауларына қызыға қарап жүр. Әсіресе қазақ тілінде сөйлеген әр адамның аузына сүйсіне үңілулерін жасырмады. Қазақстан жақсы ата жұртқа келдік. Қуанып жатырмыз. Енді Қарағандыға келдік. Қазақстан ұнады. Бір рет келдім. Балаларым да келдім. Олар да ұнады. Олар да көңіл көтеріп кетті. Олар да футбол ойнап отыр өздері бұл жерде. Олар да айтып отыр, баба сенеге қайтып келейікпін жерге деп. Қандастарымыз үш күн Қарағандыда болып, Түркістан, Шымкент, Астана секілді еліміздің ең үлкен қалаларын аралауды жоспарлап отыр. Ал Ерлан Әшімов шетелдегі қазақ жігіттеріне Қазақстанды таныстырып, бар шығынын өтеуге дайынмын дейді. Бұл біздің қай жерде жүрсек те бірлігімізді білдіреді деген ойда. Гүлназия Мейірханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаменті тексерісінің нәтижесінде жыл басынан бері сапа талабына сай келмеген 28 тонна тауық және 7000 дана сүт өнімінің сатылымы тоқтатылды. Аталмыш мекеме халықтың денсаулығына зиян келтіретін бірнеше тауар түрлерін де тәркілеген көрінеді. Бұл мәлімет сауда орындарына қауіпті өнімдерді жібермеу мәселелеріне арналған брифингте мәлім болды. Қарағанды облыстық тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаменті жұмысының бір бағыты тұрғындарға ұсынылатын қызмет пен тұтыну өнімдерінің сапасын қадағалау болып табылады. Осы орайда ағымдағы жылдың наурыз-мамыр айларында сауда нүктелеріндегі өнімдердің санитарлы-эпидемиологиялық қауіпсіздігін бақылау үшін ет, шырын, алкоголь, құс, сүт және ашытқы өнімдері сатылып алынған болатын. Жауапты мекеме қызметкерлері еркін саудада жүрген кей өнім түрлерінен заң бұзушылық фактілерін анықтаған көрінеді. Мәселен, Чуда жеміс-жидекті йогуртында май пайызы көрсетілген мөлшерден аз болса, кейбір тауарлардың мұқабасында өнім жайында ақпарат мемлекеттік тілде жазылмаған екен. Талдау сараптау жұмыстары нәтижесінде любимый алма шырыны, махеев майонезі мен нежный тауық паштеті, сыр еті консервілері, бірнеше алкогольді өнім мен ашытқы түрлері сатылымнан алынды. Шахтинск қаласында 10 жасар жеткіншекті зорлаған күдіктінің фотороботы жарияланды. Зардап шегушінің айтуына сүйеніп, төмендегі сурет шықты. Көрген білген адамдарға Шахтинск қаласының тәртіп сақшылары сыйақы мен анонимдікке толық кепіл беріп отыр. Қарағанды облысының Спасск оқу жаттығу орталығында жастардың республикалық айбын әскери патриоттық жиыны өтуде. Аталған шара еліміздің тұңғыш рет үлкен көлемде ұйымдастырылып отыр. Бірнеше күн бойы еліміздің әр аймағынан жиналған 800-ге жуық қатысушы әскери өмірмен танысып, жауынгерлік қабілеттерін сынға салатын болады. Бүгін әскери оқу жиынының салтанатты ашылуы болды. Салтанатты киініп сапта тұрған мына жастардың басым бөлігі болашақ мамандықтарын бүгіннен таңдап үлгеріпті. Бұлардың барлығы да әскери қызметкер болуды армандайды. Арқа жерінде өтіліп жатқан әскери оқу жиынына еліміздің әр аймағынан келген 16 топ қатысуда. Олар мектеп пен әскери оқу орындарында жұмыс жасайтын патриоттық клубтардың мүшелерінен жасақталған. Әскери жиынға қатысушылардың қатарында нәзік жанды бұрымдылар да аз емес. Дала жиынының салтанатты ашылуына Қазақстан Республикасы қорғаныс министрінің бірінші орынбасары Сәкен Жасұзақов арнайы келіп, сарбаздарға сәттілік тіледі. Жастарға тәрбие беру ішінде әскери патриоттық жұмыстың мәні өте зор. Сондықтан біз алғашқы рет осындай жастардың үлкен жиын өткізуде отырмыз.
Алғашқы республикалық айбын жастар жиыны жалауын көтергеннен кейін балаларға арнап әскерилер Спасск полигонында әскери тактикалық өнерлерін көрсетті. Орыс даласындағы шабуылдарға тойтарыс беру тәсілдері мен әскери қару-жарақтың қабілетін көрсету үшін тәжірибелік біліктіліктерін көрсетті. Из современного ракетного вооружения, которое управляется наводчиком оператором получил лазера, и способно эффективно поражать на прибытии эвакуации группы с помощью системы ГРЭС на вертолете Ми-17. Оставшиеся там группы. Бұл жаттығуларды тамашалаған жастар үлкен әсер алғаны анық. Отандық жауынгерлердің күш қуатын өз көздерімен көрген жастардың әскери мамандыққа деген қызығушылықтары еселене түсті. Мен бұрын бұндайлар тек қана телевизорден немесе былай шын көрмегенмін. Маған ол үлкен жаңалық болды. Енді әлі де подпечатлением. Болашақта енді әскери қызметке түсу арманым бар ма? Бар. Мен өзім болғым келеді. Форма киіп, звание бойынша көтерілгім келеді. Жас сарбаздар алдағы бірнеше күн бойы далалық полигонда бой көтерген әскери қалашықта өмір сүретін болады. Осы уақыт аралығында олар әскери қару-жарақ түрлерімен танысып, қорғаныс техникаларын тамашалайды. Сонымен қатар әскери патриоттық клубтар арасында белтемірге тартылу, пневматикалық винтовка мен автоматтан оқ ату, газ тұмшаны кию және әскери медициналық дайындық бойынша жарыс өтетін болады. Ұйымдастырушылар жастардың әскери дайындықтарын бақылаумен қатар оларға патриоттық тәрбие беруді де көздеп отыр. Бұл мақсатта жиын барысында бірнеше ауқымды мәдени шара өткізілмек. Алмас Мұсабеков, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қадірменді көрермен, арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтар рет осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.